Саламатсыңдар ма оқушылар? Біздің бүгінгі тақырыбымыз кітап күні. Сабақтың мақсаты коммуникативтік жағдаятқа сай ресми сөздер мен тіркестерді, дайын тіркестер мен терминдерді орынды қолданып, диалогке қатысу, ойын анық жеткізу. Кітап адам баласы ақыл-ойынан туған рухани байлықты сақтап, оны ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп отыратын құрал, білім мен тәрбие көзі. Ол адамзат жасаған ең ұлы кереметтердің бірі. 23 сәуір халықаралық кітап және авторлық құқық күні. Арабтың кітап деген сөзі қазақша жазу, жазба деген мағынаны білдіреді. Кітаптың шығуы мен дамуы сол жазу өнерінің пайда болуымен тығыз байланысты. Ол қажетті материалдың ойлап табысуына және техниканың дамуына сәйкес жетілдіріле берді. Ежелгі заманда Мысыр мен Шығыс елдерінде, Греция мен Римде кітап қыш тақталарға жазылды. Кітап тас бетіне де қашалып жазылды. Түркі халықтарының көне жазба мұрасы болып табылатын Архон Енесей жазба ескерткіштерін ашық аспан астында тұрған тас кітаптар деп айтуға болады. Себеп салдар істеуі не себепті, қалай, неге деген сұрақтарға жауап береді. Себеп салдар істеуі қимылдың, іс-әрекеттің болу себебін білдіреді. Себеп салдар істеуіне құр босқа, лажсыздан, босқа, амалсыздан, бекерге, шарасыздан деген сөздер жатады. Бұл сөздер етістікпен тіркесіп қолданылады. Мысалы, босқа ренжіді, лажсыздан келісті, тағы басқа.